Алдағы күз қымбатшылықпен басталмақ. Көлік министрлігінің таратып отырған хабарламасы көңілгін шітпейді. 1 қазаннан бастап Қазақстанда пойыз билеті 20%-ға қымбаттайды. Билет бағасын өсіру есебінен вагондарды жаңартып, теміржолшылардың жалақысын өсіреміз деп хабарлайды көлік министрлігі. Тағы да қымбатшылық. Қымбат өмірден көз ашпаған қазақстандықтарды алдағы күзде бағасы шарықтаған пойыз билеті күтіп тұр. Көлік министрлігі жаңа тариф енгізіп, 1 қазаннан бастап пойыз билетін 20%-ға өсірмекші. Қымбат билет тамыз айының ортасынан бастап сатыла бастайды. Көлік министрлігінің баспасөз қызметінің хабарлауынша, бүгінде елімізде 14 теміржол тасымалдаушысы жұмыс істейді, және жолаушылар пойызы 140 бағытта қатынайды. Соның 62-сінде тариф көтеріледі. Министрлік өкілі билет құны өссе, теміржолда қызмет көрсету сапасы артады деп жұбатады. Ал билетті қымбаттату есебінен вагондарды жаңартып, теміржолшылардың айлығын өсірмекші. Мысалы, да, Астана-Алматы бағытында жүретін тальгінің бағасы осы уақытқа шейін 16 мың болса, ол 18 мыңға шейін өседі, 2 мың теңге қосылып отыр. Немесе, жай стандарт пойызы Астанадан Алматыға шейін 9 мың теңге болса, осы қазір мөлшер 11 мың теңге шейін өседі. Тарифтен түскен баға сервисті, сервисті арттыруға, вагонды алуға және қызмет сапасын жөндеуге жұмсалады. Жол серіктердің зарплаталарын көтеруге жұмсалады. Соңғы 10 жылда теміржол саласындағы әлеуметтік маңызы бар салалардың тарифі бірде бір өзгермеген. Ал бұған дейін 7%-ға көтерілгені инфляция құнынан төмен болған. Еске сала кетейік, теміржол тасымалдаушылар мен жолаушылар тасымалы мемлекеттік субсидия алып отырады. Бірақ ол қаражат жетпейді, дейді көлік комитетінің өкілі. Жолаушылар тасымалы да және басқа жекеменшік тасымалдаушылар да мемлекеттен субсидия алады. Бірақ субсидия толыққанды түспейді. Мөлшері олардың сұранысынан 50-55%-дан аспайды беріліп жатқан субсидия. Сондықтан олар өзінің вагондарын жаңартуға, сервисті жақсартуға осы өтінішті жасады, 20%-ға көтеруді. Биылдың өзінде 140 вагон сатып алынып жатыр, оның ішінде 130 вагон жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамы және 10 вагонды жекеменшік тасымалдаушы алып жатыр. Келесі жылдан бастап 220 вагонға шейін аламыз деген жоспарымыз бар. Айтпақшы, тағы бір проблема – жолаушылар аптап ыстықта вагондарда кондиционер жұмыс істемейді деп жиі шағымданады. Купелердегі тазалық мәселесі тағы бар. Бұл орайда ұлттық тасымалдаушы кондиционер жоқ вагондарға сатылатын билеттерге 20%-ға дейін жеңілдік береді деп хабарлайды министрлік. Қолданыстағы жолаушылар вагондардың паркі бүгінде 2667 бірлікті құрайды. Оның 44%-ы тозған. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.